Баргиде кезекті жарыс. Кыстың қытымыр аязына қарамастан жиналған жарыс ушылардың саны жетерлік. Жарыс жолына шыққалы жатқандар Қозыбаев университетінің студенттері мен қызметкерлері. Дода басталмас бұрын қатысушылар денелерін қыздырып алып, әр қайсысына номерден берілді. 41-ші номер тағынған университеттегі химия және химиялық технология кафедрасының оқытушысы Мирамгүл Ақанова. Нәзік жанды мұндай сайысқа бірінші рет қатыспақ. Денсаулыққа пайдалы осындай спорттың түрлері бола берсін. Университет ұйымдастырып жатқандықтан барлығымыз осы әріптестерімізбен бірге келіп жатырмыз. Басқа спорт түрлеріне қатысам, коньки тебем, бірақ шаңғыны бұрын соңды көп тепкен емеспін. Волейбол, баскетбол, сондай ойын түрлеріне өзім қызығып ойнаймын, а қысқы ойын түрлеріне қатысып көрмегенмін. Сайыс басталғаны сол-ақ еді, біреуі тәжірибелі шаңғыларшы желді есте, енді біреуі сүрініп құлап жатты. Барлығы 200-ден астам қатысушы. Шаңғышылар 3000 метр қашықтықты бағындырулары қажет. Виктория Морозова Қозыбаев университетінде 2-ші курста оқиды. Шаңғы тебуден біраз машығы бар. Я начала кататься еще с 10 лет. Мен 10 жасымнан шаңғы тебумен айналысамын. Облыстық республикалық жарыстарға қатыстым. Әзірге аудан мен облыстық деңгейде жеңіске жеттім. Қысқы жарыстарға қатысу үшін аяқ мықты болуға жет. Бұдан бөлек маған коньки тепкен қатты ұнайды. Айта кеткен жөн, мұндай жарыс жыл сайын ұйымдастырылып тұрады. Салауатты өмірді насихаттап, осындай шара өткізіп отырмыз. Алдағы уақытта бір айдан кейін міне 2 март бойы біз әрбір жас санат бойынша өткіземіз, соған дистанцияда қатысады мұғалімдер және әріптестер. Жарыс соңында жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Гүлден Сембаева, Олег Косинов, МТРК.